Армысыздардақтағайын арнада ағаша жүрек бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздың кейіпкері өңірімізге тарихшы, тіл жанашыры, қоғам белсендісі, аудармашы ретінде жақсы таныс. Облысымыздағы аномастикалық мәселелерді шешуде белсенділік танытып, мемлекеттік тіл саясатын насихаттауға сүбелі үлес қосып жүрген тұлға Әлжанова Гүлнар Жәрдемқызы бағдарламамыздың бүгінгі кейіпкері арнамызбен бірге болыңыздар. Қош келдіңіз, Гүлнар Жәрдемқызы. Бағдарламаның өзінің дәстүрлі сауалы бар. Сіздің жүрегіңіз неге ғашық? Мен өнерге ғашықпын, білімге ғашықпын, және өзімнің тіліме ғашықпын. Бәрекелді. Енді Әлжановтар әулеті өңірімізге танымал, педагогтар династиясы ғой. Әкеңіз майдангер халық ағарту ісінің үздігі Жәрдем ақсақалды, тайпақтық ағайын құрмет тұтады. Ұстаз бола жүріп, сол майданнан келгеннен кейін қызылжар жетім балалар үйінде басшы болған көрінеді. Енді сіздің бойыңыздағы осы жанашырлық, кішіге деген ізеттілік осы әкеңізден дарыған шамасы? Мен осы бойымда қандай жақсы қасиеттер болса, қолымнан келетін бір істер тындырып жатсам, оның бәрі әкемнен, қала берді анамнан алған қасиеттерім. Енді жаңа өзіңіз айтып отырғандай, жалпы облысқа емес республикаға үлгі ретінде танылып келген осы кезге дейін Әлжановтар педагогтар династиясының ұрпағы болғандықтан мен солардың ізін жалғап келе жатырмын. Әкем тарихшы, анам филолог маман. Сондықтан екі осындай керемет тұлғаның, осындай азамат жандардың жаңағы ұрпағының жалғасы болғандықтан менің бойымда осындай тектілік қасиеттердің болуы заңдылық деп ойлаймын. Мен Тайпақ өңірінің тумасымын. Базаршолан деген ауылда өмірге келгем. Сол жерде менің бақытты балалық шағым өтті. Біз өзіміздің отбасымызда 9 бала тәрбиелендік, бірақ әрқайсымызға жеке-жеке көңіл бөліп, мен өте бақытты балалық шақты бастан кешердім деп айта аламын. Бізді әдебиетке, өнерге, білімге жақын қылып өсірді. Сондықтан болар менің осы негізгі таңдаған мамандығым мектепте оқып жүргенде журналистика болатын. Бірақ мен 6 жасымнан мектепке бардым да, мектепті 16 жасымда бітіретін болғандықтан әкем маған рұқсат еткен жоқ. Алматы сияқты алыс шаһарға барып адасып қаласың, кішкентайсың, әлі сен балапансың мен үшін деп, сен тарих мамандығын таңдауың керек. Өйткені менің ізімді жалғайтын менің кенже қызым мен кенже ұлым деп, менің Абзал деген кенже інім мені шақырып отырғызып алдына осындай әңгіме айтқандықтан екеуміз де тарихшы мамандығын таңдадық. Ол кездегі енді Пушкин атындағы Орал педагогикалық институтына оқуға түсіп 16 жасыңызда аяқтап, алғашқы еңбек жолыңыз осы тарих пәні мұғалімі ұстаздықтан басталды ғой. Қаратөбе, Тайпақ өңірінде қызмет жасадыңыз. Әрине, мен осы тарих және педагогика деген жаңағы факультетте оқыдым. Сол факультетке оқуға түскенде мен 16 жасымда болатынмын. Сол уақытта бізге ең бірінші сайлау жаңағы жүрейін деп жатырды. Жаңа сол сайлауға 18-ге толған тек қана азаматтар қатысады екен. Сонда мені декан Қалам Сүйіншалиев келіп оятып, ұйқымнан: «Сен неге дауыс беруге бармайсың, қызым? Айналайын, не жатсыз?» дегенде, сонда ағай мен 16-тамын ғой деп сөйдегеннен кейін ол кісі маған: «Жақсы, онда ұйқыңды жалғастыра бер» деген болатын. Сонда енді бір қызық нәрсені айтып кетейін. Мен группада ең кішісі болдым. Ол кезде әлгі ауған соғысына қатысып келгендер, сосын шабан бригадасынан келіп 3 жыл жаңағы қызмет еткендер, сосын паткурс деген дайындық курсынан жаңа бітіргендер ғана оқуға түседі ғой. Мен жаңағы кішкентай, ең кішкентай болғандықтан бәрі маған күмәнмен қарайтын. Маған сарыуыз балапан деп ат қойған. Әй балапан, бірдемеге түсіп кетпе деп маған сөйтіп қарайтын. Бірақ менің жаңағы басымдағы зердем мықты болды да, сосын кез келген мен санды хронология бойынша жатқа білетұғымын. Содан маған олар Большая советская энциклопедия деген ат қойған болатын. Сосын біз тарих факультетінде енді бір соғыс, соғыстан кейін келесі шабуыл солай көшіп атамыз ғой енді. Сонда менен сұрайтын: «Ей сарыуыз балапан, айтып берші, ана шабуыл қай жылы болып еді, қашан аяқталып еді» деген сияқты. Мен сонда тек тық-тық-тық деп автомат сияқты айтып беремін екен. Содан бастап мені осындай жаңағы атпен атайтын болған. Енді қазір группаластарымның барлығы да әр жерде, республиканың әр жерінде еңбек етіп, өздерінің зейнет жасына шығып отыр. Бірақ біз тату тәтті сондай керемет группа болдық. Өте жақсы оқығанымыз үшін Ленинград қаласына тегін барып келген болатынбыз.
сондықтан кірлі қолмен ұстауға тұрмайтындай керемет группаластарым бар екеніне әлі де мақтаншылықпен айталам. Гүлнәр Әрдемқызы, сіз өңірімізге ғана емес, мынау республикамызға танылған тіл жанашырсыз. Бірнеше кітаптарды қазақшаға аударған авторсыз, жүздеген танымдық сараптамалық, біраз ғылыми мақалалардың авторы ретінде жақсы білеміз. Жалпы өмірде әркімнің өзінің қолтаңбасы, яғни дара жолы бар. Сіз өз дара жолыңызды қалай жасадыңыз? Кітабыңыздың жақында ғана жарыққа шыққан кітабыңыздың өзін қолтаңбам бар, менің де деп атаған көрінесіз. Өте дұрыс. Толықтай пікіріңізге қосылам. Адам баласы ерекше тіршілік иесі ғой. Кез келген адам өзінің тағдырының өкіміне бағынады. Бірақ мен тағдырым осындай екен деп қол қусырып қарап отырмау керек. Мен өзімнің өскен ортамда, жүрген жерімде, өзімнің өмірге әкелген балаларыма айтамын. Адам ерекше із қалдырып жүру керек. Көптің бірі болмау керек деп. Өз қолтаңбасын қалдырып, ерекшеленіп жүру керек деп. Міне осы ұстаным, ең басты ұстаным. Сондықтан мына кітаптың атауында солай қойып отырған себебім сол. Менің айтарым әлі көп, берерім әлі көп. Сондықтан менің айтарым бар деген сияқты мағына мен қолтаңбам бар менің де деп. Осы жасқа дейін, осы кезге дейін жазғандарымды, оқып түйгендерімді, мақалаларымды, өлеңдерімді жинақтап, осындай кітап қылып шығарам ба деп мақсат еткем. Осы жерде айтып кетейін, менің осы кітапты жарыққа шығаруыма өздері жаңағы ықпалдастық танытып, көмек қолдарын созып, сіз бізге керексіз, сіздің жазған жаңағы өзіңіз айтқан ғылыми, сараптамалық, танымдық мақалаларыңыз қажет кейінгі ұрпаққа деп, облыстық және қалалық әкімдігі, Нұр Отан партиясы барлығы осыған жаңағы ниет танытып, ынталарын білдіріп, қолдау білдіріп жатыр. Енді бұйыртса, осы кітаптың тұсаукесері өтеме деп ойластырып отырмыз. Сондықтан өмірге ешбір өкпем жоқ, ешкімде есем кеткен жоқ. Жеткізбей жүрсе біреулер, біреулер маған жеткен жоқ деген ұстаныммен өмір сүремін. Мүмкін менің осы күніме біреулер жете алмай жүрген шығар. Ал мен біреулерге жете алмай жүрген шығармын. Сондықтан осы қағида мен үшін өмірлік ең басты ұстаным болып табылады. Жалпы ел алдына шығып, салихалы мынау сөз айтып және айтып сөзінде ұйыта білуде шын мәнде ол өнер. Сөз бастау сіз үшін қаншалықты оңай? Мен үшін сөз бастау ешқандай қиындық тудырмайды. Өйткені ел алдында сөз бастаудың өзі өзіңіз айтқандай оңай дүние емес, бірақ ол кез келген адамның өзінің оқыған тоқанына алған біліміне байланысты. Менің әкем де, анам да екеуі де жаңағы сөздің шешені шебер болған адамдар, сөзден сарай тұрғызған адамдар. Бұлайынша жаңағы өзіміздің жаттанды тілде айтсақ аратыр. Енді осы қасиет 9 баланың ішінде маған со ерекше дарған, мен оған өзімді өте бақытты сезінем. Ол енді бізге кішкентайымыздан әдеби кітаптарды көп оқығандықтан болар біріншіден. Екіншіден енді ол қанмен келетін қасиет деп ойлаймын. Үшіншіден ол адамның күнделікті баспасөздегі ақпаратпен күнделікті жаңалықтармен танысып, одан қалыс қалмауына тікелей байланысты. Кітапты көп оқу керек. Екіншіден әлеуметтік желіні қалт жібермеу керек. Және өзін рухани түрде байытып отыру керек. Сонда ғана кез келген адам өзінің діттеген мақсатына жетеді. Кез келген тақырыпта қағазға қарамай неше минуттық бағдарламаға шақырса, мен көшеде жүріп келіп осы бағдарламалардың барлығына қатысып келемін. 9 жылдан бері. Ол саяси тақырып болсын, ол руханиятқа қатысты болсын. Сондықтан ол алған білімге тікелей байланысты. Маған ешқандай қиындық тудырмайды сөз бастау деген. Яғни сағаттап, әрі қағазға қарамай, сан түрлі тақырыпты алу үшін ең бастысы бастағы багаж керек. Мынау кастет жүйесінің негізін қалаушы Айдос Абдыхалық сіз туралы былай депті, оқып жіберейін осы жерде. Өз ісіне берілген, тіліміз үшін ерен еңбек етіп жүрген Гүлнәр Жәрдемқызының атқарған жұмыстарымен қазақ тілінде сөйлеуі мәртебе көтеруді насихаттаудағы жұмыстары кез келген осы саладағы маманға үлгі боларлық. Ол жан тәнімен қазақ тілін дамыту бойынша өңірдегі проблемалардың шешімдерін табу үшін астаналық ғалымдармен, әлеуметтік лингвистердің қатысуымен бірнеше дүркін семинарлар, біліктілік арттыру курстарында ұйымдастырып жүр. Осы басқосуларда қатынасушылардың Гүлнәр Жәрдемқызына деген ілтипаты байқалатын депті. Немесе Гумилев атындағы мынау Евразия ұлттық университетінің профессоры Бегіжан Әбдуәлиұлының мынандай бір сөзі бар екен, сіз туралы айтқан: сын айтуда қанша қатал болса, руханият ісінде сонша мейірімді, жүрегі жылы, бойы құрыш деп жазған екен. Қазір біздің ортамызда тіл басқармасында біраз жыл
қызмет жасаған Гүлнәр Жәрдем қызының жағындағы әріптесі болған Гүлжайна Қаздық қызы келіп отыр. Қош келдіңіз. Енді адамның адамға сұрақ қою арқылы кейіпкердің болмысы танылады деп Ғарифолла есімнің айтқан сөзі бар ғой. Енді Гүлжайна Қаздық қызы, сіз әріптес ретінде бүгінгі кейіпкеріміздің адами болмысына, жалпы адами болмысын қадір қасиетін қаншалықты тани білдіңіз? Психологтардың пікіріне жүгінсең, адам баласы дүниеге келгенде оның бойына бір іске деген қабілет тартады екен. Сол қабілетті дәл тауып, сол өз ісін тапқан адам қабілетті дамыту арқылы дарындылығы байқалады екен. Дарындылығын ашып, сол аянбай еңбек еткен ғана адам талантты адамның қатарына келеді екен. Сон талант деген жалпы қабілеттердің даму деңгейі екен. Және де осы талантты талантына қарай, қабілетіне қарай, яғни адамдарды жеті топқа бөледі екен. Соның ішіндегі ең басты либералды лингвистикалық қабілетті талантты адам деген болады екен. Тап осы либералды лингвистикалық қабілетті адам деп танимын Гүлнәр Жәрдем қызын. Өйткені кейбір адамдарға дарын да береді, таланты да болады, қабілеті де болады, бірақ желкесінің қап-қалың жібермейтін енжарлығы болады. Сол көбіне еңбекқорлық жетіспейтін адамдар талантты адам деңгейіне көтеріле алмай жатады. Қанша жерден дарыны болсын, қанша жерден қабілеті болсын. Осы тұрғыдан алып қарағанда Гүлнәр Жәрдем қызының қазіргі алдымызда жайлып жатқан жетістігінің барлығы да ең бірінші еңбекқорлығының арқасы. Ең бірінші Гүлнәр Жәрдем беретін бағам үлкен өте еңбек қорадан. Одан кейін көп оқиды. Енді тіл басқармасына келгенге дейін былай жалпы аудармашы болып жұмыс жасады бір мекемелерде Гүлнәр Жәрдем қызын танитынмын. Енді тіл басқармасына келгеннен кейін Гүлнәр Жәрдем қызының жаңа қабілетін, бойындағы дарындылығын, талантын таныдық. Соның ішінде басқарма жұмысын бастаған жылдары біздің алдымызда мақсат болды. Мынау елдің, дүйім халықтың тілге деген құрметін арттыру. Тіл саясатына деген көзқарасын қалыптастыру бағытында. Өте көп деген бір айда 30 күн болса, 30 күнде 30 байқау өткізіп, сол халықтың пікірін қалыптастырдық. Гүлнәр Жәрдем қызының басқармаға келген жылдары, яғни біз тілді насихаттау бағытынан көрі нақты жұмыстармен айналысатын кезеңге келді. Соның ішінде кез келген мәселесі дауға айналып кететін аномастика мәселесі. Осы аномастика бөліміне келіп, аномастика саласын жандандыруға көп үлес қосты. Гүлнәр Жәрдемнің Жәрдем қызы келгеннен кейін осы тіл инспекциясы деген құрылды. Сол тіл инспекциясы да республикадағы Гүлнәр Жәрдемнің өзі алғыс сөзінде айтады, алғашқы қарлығаштардың бірі деп. Сондай алғашқы қарлығаш болған біздің осы өлкемізде бірінші болып бастау алған жоба. Сол жобаның авторы да осы кісі. Және сол жоба арқылы көп деген жұмыстар жүргізілді. Көп деген көшелер. Жәрдем қызы істің басында болған кезде жаңағы рейдтер қайта жандандырылды. Одан кейін Гүлнәр Жәрдем қызының біздің басқармаға жаңа леп әкелген бағыты бұл бақпен жұмыс. Сол аномастика тақырыбындағы телебағдарламаларды, тіл саясатын насихаттау бағытындағы тіл бағдарламаларының барлығы да жоғары деңгейде өтуіне атсалысқан, бірден бір жұмыстанған. Әлі күнге сыйлаймын адами қасиеті үшін кез келген, басыңа кез келген іс түскенде күндемей, түндемей звондайсың. Гүлнәр Жәрдем қызы, осындай қиындыққа тап келіп жатырмын деген кезде кез келген уақытта өзін бүйтіп сөйттеп, ақысыз ақылын айта салады. Қолынан келгенше кез келген мәселеңді шешіп беруге тырысады. Ондай көпшілдік деуге келмейді, сондай бір азаматтық қасиеті де бар. Кез келген басыңа түскен істі, кез келген өзіңді толғандыратын ойды риясыз көңілмен
ақылдаса алатындай бір сыйлас апа болып кеттік. Көп-көп рахмет, Гүлжайна Қаздыққызы, керемет деп пікір білдіріп жатырсыз. Мына ортамызда осы тілге қатысты қызмет жасап жүрген Алтынбек Мырза, Алтынбек Әбутәліұлы келіп отыр. Енді тілдің қазанында бірге қайнап, ұзақ жыл төл тілімізді төрге шығару жолында біте қайнасқан тірліктің бел ортасында бірге жүрсіздер ғой. Жалпы Гүлнәр Жәрдемқызының бойындағы қай қасиеттерді өзіңіз ерекше бағалайсыз? Гүлнәр Жәрдеміне екеуміз қайнап тұрған қазанда кездестік. Ол тіл майданы деп келмес енді майдан деуге. Бірақ енді жер астында бір соғыс, жер үстінде бір соғыс дейді. Біздің мемлекеттік тіл мәселесінде күрделі күрмеу шешілмеген мәселе көп. Сол мәселелердің бірінде біз ұштастық. Және біздің осы кездесуіміз, екеуміздің бірге істеген жұмысымыз әлі күнге дейін жалғасып келеді. Ол қанға сіңіп кететін қасиет сияқты. Гүлнәр Жәрдемінің бойында азаматқа бергісіз қасиеттер бар. Көптеген азаматтар істей алмайтын мәрттікті істейді, азаматтықты істейді, нартәуекелдікті істейді. Ол екінің бірінің қолынан келмейді. Нартәуекелдікке бару, мысалы, бұл істе тілдің мүддесін қорғауда, сол жарнаманың сөзі мен бүтірін дәлелдеп оны дұрыстығына алып келуде қажет нәрсе. Бұлай айтқанда жаға жыртыспаспыз, одан басқасының бәріне барасы. Хат жазысу, оны мәселені дәлелдеу, ақпарат көздерінен шығару, ақыры нәтижесінде сол бір ғана сөзді дұрыс қып жаздыруға. Сол тұста біз Гүлнәр Жәрдемінің көмегімен бірге жұмыс жасадық, әлі де жасап келеміз. Енді Гүлнәр Жәрдемінің өзі бір өткір, турашыл мінезі бар. Қажет жерінде айтып, қажет жерінде орнына қоятын, оны да атап өтуіміз керек. Кейбір азаматтарға тіпті ер азаматтарға ұнамайтын мінездер де бар. Өйткені бұл мінез көбінесе ер азаматтардың бойынан табылмайды да, өзінен табылмағасын жерде. Әйел адамнан бұндай мінез тауып тұрғасын жерде көп жағдайда бұл жақпай қалуы мүмкін. Десек те, қоғам адамы үшін, мемлекеттік қызметкер үшін бұндай өткірлік, бұндай сөз өткізу өте қажет нәрсе деп ойлаймын. Әйтпесе сіздің сөзіңіз өтпейді, сіздің сөзі алынбайды. Дәлелдей бұл басқа мәселе. Жалпы Гүлнәр Жәрдемінің менің өзімнің жаңа ойыма келіп отырған мәселе өзін өзі қалыптастырған тұлға. Оның себебі жаңа сөзге толықтай қосылам. Гүлжайна әріптесіміздің Гүлнәр Жәрдемінің еңбекпен өрге шыққан адам. Не жазса да, не тындырса да, ол еңбектеніп барады. Соны іздейді, соны талдайды, соған сәйкес адамдармен сөйлеседі, телефонмен хабарласады, тынбайды. Яғни алған бетінен қайтпайды. Өйткені бір нәрсені межеледі ме? Оймайды. Енді жалпы адамдармен жұмыс жасағанда, тіл табысқан кезде ойлайсың ғой. Мен енді өзім ойлаймын, білмеймін басқалар қалай екен. Осы адаммен мен не жақындастырады, осы адаммен мен қалай жоғысып жүрмін деген сияқты. Жалпы өзіңді жоқты да іздейсің. Менде жоқ қасиет осы кісіде бар екен деп. Бабамызда бір мұқайттылық бар, бір пунктуальность бар, бір жауапкершілік бар, асқан жауапкершілік бар. Сіздің жағдайыңызға еніп кетеді. Мысалы, бір бізден шаралар болады, жалпы бір ұйымдастырып атқан семинар, тағы да басқа дөңгелек үстел, сол мәселеге араласып, ол өзінің көзқарасын айтып, ал мен білмеймін, сендер өздерің қалайсың ғой, өзің шаруаң ғой, бірақ мен былай ойлаймын деп айтып қалады. Ол да өте керек, өйткені сен көрмеген қырды ол көріп қалады, байқап қалады, амал былай екен ғой деп. Жаңа апаңның артынан томпаңдап жүріп кетесің, бірақ апайға білдірмейсің ғой. Апайға білдірмейсің, өзің ойлап тапқандай боласың. Бірақ енді ой түрткі болған сол кезде сол кісінің сөзі бұл. Көптеген қамқорлығы бар. Мысалы, сенің кейде бір жұмысың еленбей қалып жатады, сөзің еленбей қалып жатады, өтпей жатады, сені байқамай қалып жатады, ол соны байқап қояды, айтады. Шындықты айтуға жаны құмар. Бұл да бір жақсы қасиет деп ойлаймын, өйткені айта салады, айтып қалады. Енді мүмкін ұстаздардың қаны, ұстаздардың дені, тәрбиесі осы кісіге толықтай берілген болу керек. Менімше Гүлнәр Жәрдемінің мен мектепте істеді деп те естідім, пединститутта ұзақ жылдар істеді деп, ұстаздық қылды деп естідім. Мен ол кісімен ол кездерде жұмыстасып алып, араласып алған жоқпын. Енді білесіз ғой, әріптесіңіздің өмір жолын шамамен білесіз ғой. Бірақ Гүлнәр Жәрдемінің өзім үшін тіл саласында өзін толықтай аша білген сияқты. Өзінің анау азаматтық потенциалын
толық пайдалана алған сияқты, көрсет әлі де пайдаланып келеді, көрсет алған сияқты. Қызметші болып, кішкене сөзіңді өлейді, кішкене рамқы болып, кекілін шығу алмайды. Мен қазір Гүлнар Жәрденнің потенциалын кәдімгі. Айқар ашып пайдаланып жүрдіңіз. Айқар ашып пайдалануға болады да, тіл басқармасына. Бір тәжірибесі адамдармен сұхбаттаса біледі. Бұл адамның сөзін, тілін таба білу бұл кісінің бойында бар. Алтынбек сізге көп-көп рахмет. Жаңа Алтынбектің өзін сөзінде айтып кетті ғой, өте бір турашыл, өткір мінезді, осындай бір Гүлнар Жәрдемқызының бойында қасиеттері бар деп. Осы мінезіңіз алға қойған мақсаттарыңызға кедергі келтірген жоқ па? Болды, кедергі келтірген сәттер болды. Мен өзім туралықты ту ететін адаммын. Сондықтан мен ешқашан өтірік айтқан адамды ұнатпайым да, өзім өтірік айтпауға тырысам енді. Қазір тіп сенің жаныңды алайын жаса да шындығыңды айт деп балдарыма солай үйретем. Бірақ бұл қасиет бізге ата-анамыз арқылы берілді. Мен мына мақаланы жаздым ғой міне. Менің мына ағам өмірден өткеннен кейін мен туралықты ту еткен еді деген мақала жазған болатынмын. Мынау менің үлкен ағам. Сонда осы ағам бізге былай дейтін. Егер өтірік айтатын болсаңдар, қазір ауыздарыңды кері барып жуып келіңдер. Өтірік айтқаннан кейін дастарханға отыруға болмайды деп. Бізді осылай үйретті міне. Осы кісі өмірде өтірік айтпаған адам, Ақжайық аудандық жаңағы депутаты болды, партия комитетінің мәслихатының. Сонда осы кісі өмірден өткенде осылай жазған болатынмын. Сонда мен енді ондай педагогтар отбасында шығып тұрып, егер өтірік айтатын болсам, онда ата-анам мені кешірмес еді. Ал бойымдағы манағы айтып жатыр ғой, адамдарға қамқорлық танытуға ұмтылып тұратыным, жетім көрсе жебеуге тырысатыным, қиналып тұрған адамның басын сүйеуге тырысатыным, ол менің әкемнің, жаңа сөздің басында айтып кеттіңіз ғой, жетімдер үйінің басшысы болды ғой, сол уақытта соғыс кезінде көптеген адамға әке шеше бола білген адамдар бұл кісілер міне. Міне осы кісілердің бойындағы осы қасиет маған дарыған, біз барлығымыз солаймыз. Жаңа айтып кеттіңіз ғой, Гүлнар Жәрдемқызы, күнделік жазамын дедіңіз, иә? Күнделікті не тындырдым, не қойдым деп өз өзіме есеп беремін дедіңіз. Сіздің бір жазбаларыңыздан көріп қалдым, сіз 16 жасыңыздан бастап, жаңағы студент кезіңізден бастап, осы әже болғанға дейінгі уақыт аралығында анаңызға хат жазып тұрсыз. 9 баланың ішінде мен анаммен ерекше жақын бала болдым. Анам өмірден өткенше мен хат жазып тұрдым. 16 жасымда студент атандым, осыдан бастап мен 46 жыл хат жазған адаммын. Ол ғаламтор желісі дамып жатыр ма, дамымай жатыр ма, бізге ол деген ешқандай қатысы жоқ. 16 жасымнан бастап жаздым, күні кешеге дейін 86 жасында өмірден өтті, соған дейін жаздым. Сонда анам мені өмірден өткенде хат жазып тұр деушедің деген мақала жаздым Орал өңір газетіне. Содан кейін мен ішімдегі барлық кәдім күйзелісімді сол қағазға түсіргеннен кейін менің кішкене жаным көңілім орнына келді. Сол хаттар екеумізді бір керемет тығыз байланыстыратын. Енді почтамен салған кезде почтамен саламын ғой, кейін мына такси деген жаңағы қызмет шықты ғой, такси түрі шыққанда Сартоғай ауылында тұр өмірінің соңғы кезіне дейін. Сонда сол жердің жаңағы таксистері келіп, мен түстікке үйге келем, сонда үйде күтіп отырады. Неге күтіп отырсыңыздар? Мен жұмыстан келе жатырмын, бір сағат тек қана тамақ ішіп кетіп жүрсе. Апайға хат жазып берші, тізеңе қойып болса да хат жазып берші, бізге сен түстік тамақ беремін деп әуреленбе. Неге деп десем, апайды қуантайық деп едік, сенің хатыңды сондай шөлдеп күтіп отырады деп. Ол мүмкін біреуге сабақ болар, мүмкін біреу анасын сыйламай жүрген шығар, анасын қадіріне жетпей жүрген шығар деп хат жазып тұр деушедің деп мақала жазған болатынмын. Сонда мен анамның өмірде жоқ екеніне, енді ешкімге хат жаза алмайтыныма сонда көзім жетті. Бірақ мүмкін біреуге тәрбие болатын шығар. Оған күлгендер де болды, күлгендер де болды. Мына заманда хат жазатын немене? Екеуің не болып кеткенсіңдер? Телефон тұрғанда. Телефон тұр, күнде бір-біріңді жиі көріп жатырсыңдар деп, бірақ ол маған ешқандай әсер еткен жоқ. Мен анамды сәл қуанталсам сол хатпен, онда мен мақсатыма, арманыма жеткенім, анамның қуанғаны менің бақытымның бір бөлшегі. Керемет, сабақ алатын бір қасиет. Енді өңірімізге белгілі ақын, ардагер ұстаз, үзілдік Елубайқызын барлығыңызды жақсы танисыздар. Апамыздың мынандай бір сіз туралы өлеңі бар екен, мен күні кеше ғана Орал өңір газетін оқып отырып байқап қалдым. Бәйге атындай қанаттанып шапқасын, қазақ тілдің аштың еркін қақпасын, қадау сөзбен қақырата бастадың қаладағы орыс тілдің қақпасын. Қалай суреттеген? Ауылдағы әр қазақтың баласын білім ал деп іздеп өзің табасың. Айханаттың
аспандап тұр атағы республикада кенге жайып қанатын депті үздік апамыз. Енді шын мәнде бүгінде ауыл балаларының мынау қабілет қарымын ашуда аянбай тер төгіп келе жатырсыз. Олардың қанаттарының қатаюына ықпал ететін мынау айқанаттың негізгі ерекшеліктеріне Гүлнәр Жәрдемқызы тоқталып кетіңізші. Қазір біздің өңірден айқанатта қанша бала білім алып жатыр? Айқанаттың сол мектебінде білімін жалғастыру үшін балалардың бойында қандай қарым қабілет болу керек? Қазір ата-аналардың барлығы осы балаларын айқанатқа жетектеп сүйреп жүр, өйткені олардың болашағы зор. Кез келген жоғары оқу орнына мынау ұлттық бірыңғай тестсіз конкурс өтіп кете алады. Осы бағытты айтыңызшы. Мен айқанат жобасында қызмет етіп келе жатқаныма 2 жыл жарымдай уақыт болды. Мен мамандығым педагог қой, енді мен қанша дегенмен диплом бойынша мамандығым педагог, тарихшымын, әңгіменің әубасында айтып кеттім. Сондықтан бұл сала маған бөтен емес. Мен енді зейнет жасына жақындадым ғой, тағы да бір із қалдырайын деген мақсатпен осы ұсыныс түскен уақытта бірден айқанатқа келістім. Бірақ өзім айқанаттың жұмысын бастап жатқанда оның не екенін білгенде жоқпын. 2 жыл жарым уақыттың ішінде қазір ауыл балаларына арналған осы айқанат жобасын қазір республикада осы жоба бойынша біздің өңір бірінші орында тұр. 200 бала Бурабайда салынған меценаттардың қаржысына салынған айқанат мектебінде білім алып жатса, соның 30-ы Оралдың балдары. Оның барлығы да ауыл балалары. Республикамызда ірі кәсіпкерлердің ойлап тапқан жобасы. Ірі кәсіпкерлер меценаттардың инвестиция құйып тұрған арнайы жобасы. Бұл жобаның басында не екенін халық та түсінген жоқ. Мен басында әрбір есікті кәдімгі қолмен ұрып, осы айқанаттың не екенін түсіндіру үшін қара тер болып жүрдім. Қазір сол терім ақталды. Қазір балалар өздері іздейтін болды. 30 балам оқып жатса, күні кеше ғана осы айдың басында Қапшағайға тағы да 48 баланы апарып келдім. Соның 9-ы тағы да мектепке өкшелерін көтеріп ілініп тұр. Енді бұйыртса, өзімнің туған күнім күні тағы да 50 баламен ұшайын деп отырмын. Алла амандығын берсе, тағы да 48 балалары, әрбір ауылдың балалары. Тек қана бұның ерекшелігі басқа олимпиадалардан, басқа жобалардың ерекшелігі ауыл балаларына арналған. Ауылдың шалғай түпкірінде білім алып жатқан балдардың қанатын қатайтып, жеке тұлға ретінде қалыптастыру мақсатында құрылған бұл жоба ешбір теңдесі жоқ жоба. Биылғы жылы осы жобада тағы да топ жарамыз деген өзімнің үмітім бар. Бәрекелді. Енді маған Гүлнәрдің ұнайтын қыры оның мына турашылдығы. Сосын уақытты өте үнемді пайдаланатында. Ол уақытын дәлме-дәл өзінің нені істейім дейді, соны істейді және. Сосын ерінбейтіндігі. Мен көзімнің көріп жүрім, ол енді тіл басқармасында жасады, одан кейін айқанатта жасап жүрген кезінде көріп жүрім ғой. Сосын 2015-2017 жылдар аралығында біздің Батыс Қазақстан облысында мына кастес жүрді ғой. Мен сол кездерде білемсе, біздің ауданға келіп, жаңағы 2017-лерде мемлекеттік қызметке өтетін кісілерден кастесті алып жүрді ғой. Сонда жаңа сұқтай бақылап, қарап отырам бұл. Оның дейтін жаңа жанашырлығы. Сосын мына көп адам біле бермейтін, Гүлнәрдің бойындағы тауыр қасиет, соңғы кезде байқап жүрмін. Ештеңін аямайды екен, ақшасын аямайды екен. Әсіресе жоқ жітікті, жаңағы көмек керек болып жатқан адамдарға алады да тек 15 мың ба 20 мың ба суырып салады да лақтырып жібереді екен. Міне, бұны көп білмейді жұрттың дейді. Бұндай қасиет көп адамда жоқ. Жаңағы мынандай көмек керек болып жатыр екен ғой деген сияқты жаңағы көретте бірден аударып жатқан көзімен көрдім. Оны ол ешкімге айтпайды. Міне бұл дейтін бұл жақсы қасиет. Сосын шаршадым деп айтпайды. Шаршадым деп айтпайды. Мысалы мен қазір ол енді алла берсе 60-қа толып отыр деп тұрмыз ғой. 60-қа келген адамның бойында 30-дағы адамдардың кейбір жігері Гүлнәр сияқты жүрмейді. Бүгін түсіп жатады самолеттен. Ертең ол тағы бір жерде отырады таң атпай. Жаңағы ана жұмыста, мына жұмыста жүреді. Бұл көп адамның бойында кездесе бермейтін қасиеттер. Міне мен осы жағынан бағалаймын. Енді еліміздің қызы жаңағы өзім 65-ке толғанда туған ауылым шақырды қайта-қайта. Апа келін болмаса ел келіңізші дейді. Сонда жаңағы қасыма Дариғаның Гүлнәрді ертіп бардым. Гүлнәрді ертіп барған себебім жаңа айттым ғой сөзінің басында. Әкесі жаңағы анасы біздің ауылда мұғалім болған. Сонда Гүлнәр неде сахнада шығып сөйлегенде біздің ауылдан қарттар бар ғой. Қарттар келіп Гүлнәрдің қолын алып, сен жәрдемнің қызы екенсің ғой. Сенің әкең мынандай адам болған, сенің анаң мынандай адам болған. Сенің анаң үйге келген қонақтың жиіркенбестен аяқ киімін жуып,
кептіріп таңертең кешейін. Сондай жаңа өзі жұмыста жүрсе де, осындай қызмет ететін адам болып еді айналайын. Сен жәрдемнің қызы кесің ғой деп бетінен шеп жібермей жаңағы қасына әңгімелерін айтып, керемет бір рахат танып қайтты елге барып. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны білесің дейді. Ұяда тәрбиесі бар адамның жаман болуы мүмкін емес. Бұл бір кейінгі ұрпақтарға да жаңа сабақтастыққа тәрбиелейтін, жетелейтін нәрсе деп ойлаймын. Міне мен Гүлнәрді осы жағынан бағалаймын. Енді бүгін біздің ортамызда, облысымызда, өңіріміздегі қазақ драма театрының актрисасы, әртісі, Гүлнәр Жәрдемқызының пікірлес, рухтас сіңлісі Эльмира ханым, қош келдіңіз. Жалпы бұл кісінің тек тілдің ғана емес, өзің жақсы білесіз, өнердің жанашыр екендігін тағы айқын білесіз. Сіздерді мынау пікір үндестігі ме біріктірген, әлде азаматтық көзқарас па? Жалпы мен Гүлнәр апа туралы мына хабар басталғаннан бастап тыңдап отырғанға дейін, өзіме сұрақ қойғанға дейін менің әлі білмейтін жақтарым көп екен. Бұл хабарды тыңдап отырғанда отбасының қасиеті, отбасының құндылығын сезініп отырмын. Өйткені жаңағы анаға хат жазу деген, мен сияқты анасы ертерек өмірден озған адамдарға анаға деген сағыныш екі еселенеді. Мүмкін біздерді осылай табыстырған, мен өнер жолы деп білем, өйткені Гүлнәр апа мен біздің әріптесім Мұқан екеу көрісіп тұрған екен. Мен оны білмеймін, біздер жастарымыз, жаңадан тек жұмысқа орналасқан кезімізде Гүлнәр апа бір өз емес, отбасымен театрдан қалмайды екен. 25 жылдың үстінен шықты ғой. Әрбір қойылымнан кейін де, одан кейін де хабарласып айтып жатады. Мына қойылымда бұлай болды, мына қойылымда жақсы ойнадың деп. Әрбір өзінің ішіндегі қуанышын, жақсы пікірін төгіп салады солай мен. Адамды өзіне жақындастырып. Мүмкін енді болмысымыз ба, әлде өнер жақсы көргесін ба, әйтеуір біз осы тағдыр ма, өмір ма жалғастырып біріктіріп тұр ғой енді. Оған қуанам. Осындай керемет жанмен бірігіп, керемет жанмен таныс болғаныма, араласып тұрғаныма өте қуанамын. Жалпы Гүлнәр Жәрдемқызы қызметпен отбасын қатар алып жүру сізге қиынға соқпай ма? Қазір енді Айқанаттың балаларын Астана мен Орал, Орал мен Алматы екі ортасында шауып жүгіріп жүрсіз. Бұл тұрғыда үйдегі отағасы сізге ренжіп, немесе жаңа таста бұл жұмысын деген сияқты. Енді арасында ол кісінде бабын табуға тура келеді, өйткені ол біздің отбасымыздың асыраушысы, екі қызымның әкесі, институтта шамалас оқыдық, ол жаратылыстану география факультетінде оқыды, Өтеғалиев Мұрат деген менің жарым, өнерпаз жан жақтан кез келген аспапта ойнай алады, ол да жаңағы мамандығы географ болғанмен тілге жақын, менің жұмысымды жақсы түсінеді. Әрбір бағдарламамды қарап отырады, қалт жібермей, арасында өзің пікірін айтып қояды, мына жерде қаттырақ айтып жібердің, мына жерде сәл бәсеңсіген қайтеді, оны жаңағы дұрыс қабылдаса жақсы деген. Бірақ жалпы ол тамаша азамат, бойында барлық қазақтың азаматына тән қасиеттің бәрі бар. Ал отбасы мен мансапты қатар алып жүру әрине кез келген әйел адамға оңай шаруа емес. Ол жерде енді отбасын бірінші орынға қоямыз дегенмен жаңағы біздің іссапарымыз көп. Мен мысалы 10 жыл басқармада жасаған уақытта бүгін Шыңғылаудан келіп жатамын, ертең Қазталыққа кетуім керек болып жатады. Ондайда барлық тамағы әзір, жағдайы жасалған, қыздарыма тапсырып, барлық жағдайын тоғызып кетемін де, сосын күн сайын хабарласып жағдайын біліп отырамын. Менің осылай елдің алдында жарқырап жүргенім, әдемі күлгенім, осындай тамаша жаңағы қалыпты сақтап, елдің алдында бір әңгіме айтуға жарасам, біріншіден атанамнан берілген қасиеттің арқасы, екіншіден менің жаңағы жан-жарымның, жұбайымның арқасы, үшіншіден менің қамқоршым екі қызымның арқасы деп айтқан болар едім. Керемет. Енді қоғамда, жалпы қоғамдық ортада мынау қызметте қандай адам екендігін біз айттық қой. Енді перзенттерін өмірге әкелген ана ретінде сұрайықшы, біздің ортамызда Гүлнәр Жәрдемқызының жаңағы Мұрат Мырзахан ұлының қызы Лаура отыр. Анаңыз үйде қандай жан? Біз білмейтін қандай ерекше қасиеттері бар? Жалпы енді ана деген ол әрбір адамның жарық дүниедегі жанашыры, ақылшысы, қамқоршысы, ақ сүт беріп аялаған ардақтысы болып табылады ғой әр адам үшін. Сондықтан мен дәл осы ананың қызы екеніме, дәл осы ананың нәрестесі болып дүниеге келгеніме өте қуаныштымын.
Біз апам Элеонора екеуміз бала кезімізді еске алатын болсақ, әрдайым күн түн демей мамамыздың қағаздарға көңілі отыратын есімізге түседі. Бала кезімізде екеуі, ата-анам екеуі, біздер еш баладан кем болмасын деп, жоқшылық көрмесін деп екеуі қандай жұмыс болмасын, әрдайым еңбекқорлықтарымен, табандылықтарымен барларын салып жұмыс істеп, біздер тіпті мектепте бұл екі қыз кәсіпкердің қызы екен деп бізге сондай сыртымыздан әңгіме айтады екен. Өйткені біздің киім үлгіміздің өзі әрдайым ерекшеленіп тұратын. Мамамның орысша айтқанда вкус дейді ғой, талғамы өте жоғары. Тап-таза болып, оқуымызды оқып, мамамыз бен папамыздың бізге артқан үміттерін ақтайық деп барымызды бізде салатынбыз. Анамыздың екі жаңағы қызына, апам екеумізге әрдайым айтатын өсиеті, бізге айтар ұстанымы, қашанда адал бол, табанды бол, қандай істі бастасаң да соны аяғына дейін аяқта, құласаң тұр да жалғастыр деп әрдайым бізге солай демеу білдіріп, қолдау білдіріп отырады. Сол ата-анамыздың бізге деген қолдаулары әрдайым бізге күш беріп отырады. Және де айта кеткім келетіні, осы соңғы уақытта анам осы бір жыл жарым бұрын әже атанды. Әже атануының өзі бір ерекше қуаныш, ерекше сезім болды. Сол сезімнің өзін анам жыр жолдарымен әрдайым жаңағы қызымның аты Сымбат, сол Сымбат қарынып, ай сайын бір айға толса бір айға, екі айға толса екі айына арнап, әр ай сайын 25-ші жұлдызын әр айдың біздер тойлап отырамыз. Сол тойда біз мамамыздың өлең жолдарын күтіп отырамыз. Әр 25-ші айдың 25-ші жұлдызында мамам сөйтіп бізге, қазір енді WhatsApp желісі бар ғой, сол WhatsApp желісіне жіберіп отырады. Біздер қуанып, сол мамамның арқасында, сол өлеңдердің арқасында біздер де осы күнге үлкен мән беріп, тойлап бәріміз сонда қуанып қаламыз. Сол жинақ өлеңдерді біздер осы жақында жинақ қылып шығардық. Енді қазіргі таңда осы мамамның, жаңа айтып кеттіңіздер ғой, аудармамен айналысты деп, біздер де осы анамыздың қасында күн түн демей кішкентайымыздан осы қағаздардың, осы орыс тілі мен қазақ тілінің қағаздарының арасында өскесін ба, біздер де апам екеуміз осы тіл саласынан алысталмай кеттік. Оның өзі бір автоматты түрде солай болып кетті. Апам енді қазіргі таңда Алматы қаласында халықаралық аудармашылар кеңсесінде қызмет етіп жатыр. Мен сол шетелдік компанияда шет тілдер маманымын, аудармашымын. Бірақ не болса да осы анамның бізге берген тәрбиесі, бізге берген осы өнегесі барлығы әлі күнге дейін біз қандай жетістіктерге жетсек те осы ата-анамыздың арқасы деп айтқым келеді. Гүлнәр Жәдемқызы, жақында сіз зейнеткер жасқа шыққалы отырсыз. Болдым, толдым деп емес, сіздің әлгі бергеніңізден береріңіз көп. Айқанаттықтарды орта жолдан тастап, үйде отырамын деп мақсат қойып отырсыз ба, әлде жоспар қандай? Мен енді нағыз өзім дер шағымда деп есептеймін өзімді. Өйткені менің қолымнан келетін іспен айналыссам, онда менің текке жүрмегенім. Әрім өзінің қолынан келетін іспен айналысу керек қой. Менің қолымнан жаңа тіл саясатын жүргізу келді. Оны жаңа аномастика, ұлттық аномастиканы қалыптастыруды ұршықша үйрене алдым. Енді мен қазір білім саласына қайта келдім. Әбден ақыл тоқтатып есейген шағымда. Енді мен өзімнің жалпы жаратылысымнан енді ұстаздар династиясында өскеннен кейін менде білімге деген ғашықтық бар. Жүрегім білім, тіл, өнер деп соғады деп басында айттым ғой. Сондықтан білім саласына мен алыс кетемін деп айта алмаймын. Өйткені көзі жанып тұрған балаларды көргенде оларды тастап кетуге қимаймын. Басында бастадым ғой. Айқанаттық алғашқы қарлығаштарым бел ұшып шығады. Сонда сіздер көресіңіздер ертең. Шетелдік оқу орындарына, ұлттық оқу орындарына түскен біздің оралдық балаларды көргенде мына кісінің еңбегі бар екен ғой деп айтатын күн туады деп есептеймін. Сондықтан мен енді балаларға да өзіме де тек қана жаңағы күш жігер тілеймін. Әрі қарай балаларға дараланып жүріңдер, өмірдегі орындарын табыңдар деген тілегімді айтамын. Және балаларым менің үмітімді ақтайды деген ойдамын. Бәрекелді, бәрекелді. Сіздің енді жақында ғана туған күніңіз болатындығын жақсы білеміз. Осыған байланысты сіздің жолдасыңыздың ұстазы, сіздің үйдің бір мүшесі болып кеткен ақылшыларыңыз, сіздердің кеңесшілеріңіз мынау өңірімізге белгілі танымал
ұстаз апамыз сізге мынандай бір өзінің жүрек жарды тілегенін білдірген екен хабарымыздың соңында оқып кетуге рұқсат етіңіз. Жалпы анағатан айтылатын анықтама көп қой. Міне сондай ардақты да асыл ананың бірі бүгін 60 жасқа толып отырған менің алғашқы шәкіртімнің бірі Мырзаханұлы Мұраттың адал жары, қыздарының сүп-сүйкімді аяулы анасы, ағайын туыстардың мейірімді бауыры, құдағидағыларының құрмет тұтатын құдағайы, дос-жаран, құрбы-құрдастарының арасында сыйлы жұмыстас, әріптестеріне беделді, пір тұтатын қаламыздағы тіл жанашыры болып танып жүрген қазір зейнет жасында болса да тіл мәртебесін көтеруде үлес қосып атсалысып жүрген шәкірттеріне өз бойындағы дарындылықты дарыта білген жәрдемқызы Гүлнәр, мерейтойың туған күнің құтты болсын. Туған күн әр адамның төл мерекесі, қуаныш күні, себебі бұл күні сені мерейтоймен құттықтап, қуанышыңды бөлісуге келген әрбір жанның жүрек жарды, айтылған ақ тілектері, жылы сөздері бар. Туған күні құтты болсын, ғұмырлы бол депті. Ұстаз Гүлсара Қадырқызының осы бір құттықтауын оқып кетуді жөн санап отырмын. Ендеше, мынау алдағы келе жатырған мерей жасыңыз құтты болсын. Жаңа айттық қой жоғарыда, сіздің елге бергеніңізден береріңіз әлі көп. Жаныңызда жаңа әріптестеріңіз өзіңіз туралы қарымы керемет пікір айтып кетті. Тіл жанашыр, сіз секілді азаматтар біздің өңірімізге әлбетте керек. Тілдің мәртебесін көтеру бағытында қаншама бағдарламалар жасалып жатыр. Осы бағдарламада бір кісі де атсалысатын әрине өзіңіз секілді жандар. Ендеше алдағы ғұмырыңызға сәттілік тілейміз. Сіз тәрбиелеп жатырған шәкірттеріңіз сіздің мерейіңізді, абыройыңызды асқақтатсын деген ниетпенен бүгінгі бағдарламамызды аяқтайық. Қымбатты телекөрермендер, бүгін біздің ғашық жүрек бағдарламасының төрінде мынау облысымыздағы номастикалық мәселелер шешуде белсенділік танытып мемлекеттік тіл саясатын насихаттауда сүбелі үлес қосқан тіл жанашыры Әлжанова Гүлнәр Жәрдемқызы қонақта болды. Біз осы менің хабарымызды аяқтаймыз. Арнада амандықпен жолыққанша сау болыңыздар.